Білім күні гүл салондарының саудасы қызды. Ұстаздарын қуантпақ болған оқушылардың көбі алдын ала қамданып, гүл шоқтарын кеше алып кеткен. Сауда бүгін таңертеңде бәсеңдеген жоқ. Начинаю со вчерашнего дня. Әрине, балалар бірінші қыркүйекте мектепке қолына гүл ұстап, әдемі болып барғысы келеді. Ол бұрыннан қалыптасқан дәстүр. Кеше гүлді көп саттық. Бүгін таңертеңде гүл алған адамдар көп болды. Оқушылар өздері таңдаған гүлдерден гүл шоғырын жасап бердік. Сатушылар биыл гүл сатып алушылардың көбейгенін айтады. Бағасы қол жетімді және ұзақ тұратын хризантема, түрлеп сатылатын раушан гүлі ақлилияға сұраныс жоғары. Гүлдердің ең арзаны 800 теңге. Үлкен әрі бірнеше гүлден жасалған әдемі букеттің құны 3-4 мың теңгеге дейін жетеді. Бірақ мұғалімдеріне гүл сыйлауға асыққан балалар бағасына мән бермеген сияқты. Мыңнан бастап гүлдер басталады, солай алдық. Бүткіл Қазақстанды бүгін білім мерекесімен құттықтаймын. Білім оқу жылында озат болсын. Бірінші қыркүйек тек біздер үшін ғана емес, апайлар үшін де үлкен мейрам. Біз мысалға бүкіл оқушылар болып гүл алдық, сол гүлді біз өзіміздің апайымызға сыйладық. Яғни ол бізді осы уақытқа дейін оқытып келген үшін арналған сыйлық. Биыл мен лили цветтерін, роза, әртүрлі гүлдер бір букетке араластырып бердім. Это Бұлда жақсы, апайға әдемі көрінеді. Гүлвира Сейтенова, Әлмажан Молдабеков, Тәулік.